ал келесі мына үште үшінші тапсырманы орындайық бұл математика бір кітабынан алынған есеп авторы бай арстанов сонымен бұны есептеу үшін бұл жерден де біз айнымалы алмастыру тәсілін қолданамыз бір азайтылған 4 x ті т деп белгілейік енді осы екі жағында дифференциалдайтын болсақ сонда минус төрт д деп отырғанымыз бұл д ға тең екен енді бізге dx иксті өрнектеу керек қой сонда dx деп отырғанымыз минус төрттен бір көбейтілген dt ға тең яғни теңдіктің екі жағында минус төртке бөліп тастадым енді осыларды апарып орнына қоятын болсақ сонда бізде не шығады екен интеграл dx тің орнына минус төрттен бір д ны қоямын минус төрттен бір дт ал бұның бөлімінде бір азайтылған төрт x деп отырғанымыз ол ға тең еді сонда неге тең екен жазайық минус төрттен бірді коэффициент ретінде интегралдың алдына шығарып жерек. сонда интеграл dt бөлінген т. ал бұның алғашқысы бізде ln ді береді сонда минус төрттен бір Ln модуль қосылған с екен енді бұны ары қарай есептейтін болсақ t ның орнына енді бір азайтылған төрт иксті қоямыз сонда минус төрттен бір LN модуль бір азайтылған 4x қосылған с ға тең екен сонымен міне мына есепті аяқтадық